Мақсұт Қалақов 9 жаста. Ол отбасымен Қостанай ауданына қарасты Жуковка ауылында тұрады. Балдырған ауыр дертке шалдыққан, құлағы естімейді, арнайы аппарат алу керек. Ерікті Марғұлан Әбдібековтің айтуынша, бұл баланың өз арманы бар. Ал әлгі аппарат өте қымбат тұрады. Ата-анасын қолы қысқа мүмкіндігі жоқ. Қостанай облысының барлық шығармашылық ұжымдары бірлесіп, қол ұшын созуға ниеттеніп, осы концертті ұйымдастырды. Мақсұтқа әр қостанайлықтың қол ұшын созуға мүмкіндік қарастырылды. Концертке келген әр көрермен арнайы орналастырған жәшікке ақшаларын салып жатты. Мақсұт Қалақовтың анасы Динара Қалақованың айтуынша, осы концертке келген әр азаматқа зор алғысымды білдіргім келеді. Әр отбасыға амандық пен бақыт тілеймін дейді. Вот кто приехал, всем семейное счастье, благополучие, самое главное здоровье, успехов у каждого дома, чтобы радость была. Мақсұттың ағасы әділетте дәл осындай дертке шалдыққан. Құлағы мүкіс бауырына мейірімді жандар 740 мың теңге жинап аппарат сатып алып берген. Мақсұт та дәл осындай көмекке мұқтар. Бұл балалардың жанарында үміт оты бар, жақсылыққа мейірімділікке сенеді. Егер қаламыздың әр тұрғыны, әр қонағы мүмкіндігінше қол ұшын созса, тиісті қаржыны жинайтынымызға сенімдімін, дейді Ілияс Омаров атындағы Қазақ драма театрының әртісі Ажар Шәкіржанова. То этому ребенку мы, несомненно, поможем, соберем нужные средства, чтобы оплатить его лечение. Концертті ұйымдастырғандар жиналған қаржыны Мақсұттың ата-анасына берді. Алайда бұл сома әлі де жеткіліксіз. Мақсұттың құлағы естіп, сөйлеп кетуіне тілекші жандар экранда көрсетілген анасының жеке есеп шотына қаржы аудара алады.